Облыс орталығындағы көп қабатты тұрғын үйдің жертөлесі кәріз суына толып кеткен. Мүңкіген сасық иіс қолқаныға бады. Тіпті 72 пәтердің іші тұрмақ үйдің маңынан жүру де мүмкін емес. Қаланың қақ ортасында орналасқан көп қабатты үйдің тұрғындары амалы таусылған соң біздің редакциямызға келіп шағымданды. Назарбаев көшесінде орналасқан 9 қабатты үйдің тұрғындары көмек сұрап отыр. 3 аптадан бері мәселе шешімін табар емес. Кәрізден аққан ағынды лай су жертөлеге толып қалған. Пәтер иелері кооперативі мен жауапты органдарға арызданғанымен олардан еш қайыр болмай тұрғанын айтады тұрғындар. 3 апта бойы біздің мәселеміз шешілген жоқ. Пәтер иелерінің кооперативі су арнасына сілтейді. Яғни мәселе біздің жертөлеге ғана келіп тіркеліп тұрған жоқ. Маңайдағы құдықтар да толып қалған. Енді біздің кәрі жүйесі істен шыға ма деп қорқамыз. Мен 9-шы қабатта тұрамын. Тіпті біздің пәтерге дейін сасық иіс келіп жатыр. Астыңғы қабаттардың күйін айтпай-ақ қояйын. Бір амалын тауып бізге көмектесіңіздер дегім келеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қалалық су арнасы мен қалалық әкімшілік бірлесіп мәселемізді шешіп берсін деп өтінеміз. Жертөле енді пайдалануға жарамсыз. Ол жерде жылу есептегіш құрылғысы тұр. Пәтер иелер кооперативінің өкілдері егер Көкшетау су арнасының сорғысы қайтадан іске қосылса, онда олар жертөледегі барлық суды бірнеше күн ішінде сорғытып алатындарын айтып отыр. Мұндағы 15-ші кәріз сорғы станциясындағы құрылғыдан ақау шығып, жарамсыз болып қалды. Сондықтан біздің үйдің жертөлелері суға толып тұр. Су арнасының өкілдері бұл мәселеден хабардар және бұл мәселені шешу үшін қолдан келгенін жасап жатыр. Сорғы жөнделген соң суды толығымен сорып аламыз. Көкшетау су арнасы күн сайын суды сорғымен сорып алып жатқандарын айтуда. 16 қарашадан бері жұмысты бастап кеткен. Бұл үйдің мәселесі туралы білеміз. Кәріз сорғы станциясының құрылғы күйіп кеткен. Дәл қазіргі уақытта біздің Беларусь тракторының бір бөлшегін сорғыға орнатып, бұл мәселен уақытша болса да шешіп жатырмыз. Күнді суды сору жұмыстарын жүргіздік. Жақын арада істен шыққан құрылғыны жөндеп, суды толық сорып алу жұмысын аяқтаймыз. Там отечки еще поступает вода. Вот, в принципе, все, откачались. Айта кетейік. Аталған үйдің тұрғындары бұдан өзге де мәселенің бар екенін айтып қалды. Табиғи газдан да тапшылық сезіледі. Көгілдір отынды жеткізетін ұйым ауысқанға дейін тұрғындар бұл мәселеге тіпті бас қатырған емес. Лаура Дәулетбек, Риза Гүлшаменова, Дархан Мұжыбаев, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.